Шымкенттегі Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті латын әліпбиін оқытуды қолға алды. Бұл үшін таяуда оқу ордасы жанынан құрамында лингвистері, филолог мамандары бар арнайы орталық құрылмақ. Олар жаңа қаріптердің емле ережелерін өздері дайындаған оқу әдістемелік құралы негізінде түсіндіреді. Сабақтар студенттерге тегін ұйымдастырылады. Жобаға филология факультетінің деканы Болатбек Тілеубердиев жетекшілік етеді. Жалпы орталық құрылады, оның негізгі мақсаты, енді осы кеше елбасымыздың бекіткен латын таңбасын, енді орфоэпиялық, орфографиялық жалпы емлелік мәселелеріне мән беруіміз керек, енді осы туралы оқу әдістемелік жұмыстар жүргізіледі, бұның жоспары біздің университетте түзіліп қойылған.